Бинар жобасын барлықтарыңыз білетін боларсыздар. Бұл латын тілінен би екі деген сөзден бастауын алады. Бинар демек екі құрылымға, екі тармаққа ие проект, екі тармағы бар жоба. Ой болса, файлдарға көз жүгіртіп отырыңыздар, сұрақтарыңыз болса, онда вебинардың соңында өздеріңіздің қандай да бір түсінбеген жерлеріңіз болса, болмаса туындаған сұрақтарыңыз болса, жауап береміз. WebToken Profit-тің бинар жобасы бұл біздің қауымдастықтың жаңа айтып кеткендей екі тармақтық құрылымы бар. Және де барлық серіктестерге жұмыс жасауға өте ыңғайлы, өте таңдаулы, ерекше жобалардың бірі. Бізде көбінесе пассивтік табыс табамыз деген серіктестер ерікті түрде қауымдастыққа келеді. Сол инвесторлар үшін бұл таңдаулы жобалардың бірі. Неге десеңіздер, қазір бинардың тарифтерін көреміз, тарифтік жобалар, сол кезде өздеріңіз байқап жатарсыздар. Ал егер де сіздер үзіліп жатыр, кешіріңіздер. Егер де сіздер VK World-тың белсенді серіктесі болсаңыздар, онда сіздерге бұл жерде қосымша табыс табуға өте ыңғайлы жобалардың бірі. Неге десеңіз, себебі егер де командаңыз болса, онда командаңызбен бірге қосылып, қосымша рефералдық программа бойынша жақсы табыс табуға мүмкіншілік бар. Сіздер барлықтарыңыз білесіздер, VK World Limited компаниясы 2018 жылдан бері бастауын алып келе жатыр, өзінің жол картасымен жұмыс деп келе жатыр. Жол картасы бойынша көптеген бағдарламалар арқылы осы біздің қауымдастықтың серіктестеріне VEC монетасын ұсынып отыр. VEC монетасы 21 миллион штук көлемінде шыққан. Оның 5 миллионы бірінші этапта серіктестерге тарқатылып болды. Енді осы жылдың 1 сәуірінен бастап, екінші этап басталды. Бұл жерде эмиссия тарқатылым бойынша 3,5 миллион монета тарқатылады. Соған орай осы жаңартылған бинар жобасы ашылайын деп атыр, бастауын бастайды. Қай күн екенін естігенде шығарсыздар, біліп те отырған шығарсыздар. Сондықтан да VEC монетасын осы тарқатылып жатқан кезде өздеріңіз қолдарыңызға алып қалуға тырысыңыздар. Себебі мүмкіншілік көп бұл жерде, соның бірі осы бинар. Бинарда ешқандай шектеу жоқ. Мына жерде сіздер бинарда ашылатын депозиттердің тарифтерін көріп отырсыздар. Ең бірінші тариф, ол стандарт тарифі, 220 күн жұмыс жасайды. Бұл жерде сіз өзіңіздің депозитіңізді 100 доллардан бастап ашуға мүмкіншілігіңіз бар. Ең жоғарғы мөлшері бұл жерде 5000 доллар. 5000 доллармен шектеледі стандарт тарифі. Бұл жерде сізге күнделікті депозит бойынша сыйақы 0,8%. Осыншама сыйақы алып отырасыздар, 220 күн жұмыс жасайды. Енді айта кететін нәрсе, бұл жерде міндетті түрде осы тарифтердің аталуын қарап, қайсы қанша күн жұмыс жасайды, одан кейін күнделікті сыйақысы қанша, инвестиция мөлшері қанша жерге келіп тоқтайды, соны көріп отырыңыздар, түртіп отырыңыздар, жазып отырыңыздар. Себебі ол өздеріңізге болашақта керек болады. Әр тарифтер бойынша қандай тағы да қосымша табыс көзі бар, соның бәрін сызып жобалап отыруға болады. Ол енді келесі файлдарда болады. Сондықтан да қазір келесі тарифті қарайық. Бұл премиум тарифі, міне,
міне премиум тарифы так келесіге өтіп кетті иә қазір бір минут міне бұл премиум тарифы бұл жерде бұл премиум тарифы 250 күн жұмыс жасайды күнделікті сыйақысы алып отыратын бұл 0,9% күніне күн мөлшерін қарап отырыңыздар себебі бұл жерде ұзартылған депозиттердің жұмыс мерзімі біз өзіміз білетін жақсы көретін және қазір қатысып отырған ProfitBot жобасына қарағанда бұл жерде бізге депозиттің жұмыс мерзімі ұзартылған ол жерде 200 күн білесіздер барлық депозит жұмыс жасайды бұл жерде ең аз дегенде 220 күн бойы сыйақы ала аласыздар телеграм чаттарда талқылау жүріп жатыр өздеріңіз осы бірнеше күн бұрын VK World-тың басшысы Искандер Шамильевичтен сіздер ең бірінші презентация алған боларсыздар содан бері өте қызу талқылау жүріп жатыр ProfitBot жақсы ма жоқ бинар жақсы ма деп салыстырулар жүріп жатыр калькулятормен сан алып жатыр сонымен лидерлердің айтуы бойынша ең тиімдісі осы бинардың депозиттері болып табылып жатыр тіпті сіз пассивтік табыс табатын деген инвестор болсаңыз соның өзінде осы пакеттер бізге өте тиімді екен табыс көзі мол екен премиум пакет 250 күн жұмыс жасайды күніне 0,9% береді бұл жерде сіз 5001 доллардан бастап 20000 долларға дейін депозит аша аласыздар енді тағы да айта кететін нәрсе бізде Coin Galaxy биржасында қазір век монетасының бағасын көріп отырсыздар бұл криптовалютаның несі бір көрсеткіші курс өсіп тұрады курс түсіп тұрады қазір сатып алуға өте ыңғайлы сондықтан да кошелектарыңызды толтыра берсеңіздер болады мына жұмысын бастайтын бинарда өз пакеттеріңізді біраз өсіріп алсаңыздар мүмкіншілік қазір өте зор енді люкс пакетіне қараңыздар люкс пакеті бұл үшінші тариф бізде күніне 0,95% төлейді 0,95 бұл бізде жаңа осындай пайыз 0,9 бен 1-дің ортасындағы 280 күн жұмыс мерзімі депозиттің 20001 доллардан басталады 40000 долларға дейін осындай пакеттер 280 күн жұмыс жасайды бұл тарифтердің атауы люкс болады ал енді ең үлкен тарифіміз максималды түрде табыс алып келетін тарифтер оның аты максимум күніне 1% 310 күн бір жылға жетер жетпес жұмыс жасайды екен он айы бұл 40001 доллардан жоғары пакеттер инвестицияның мөлшері осындай болады қазір барлық кабинеттеріңізді қарап шығыңыздар мен ойлаймын біздің инвесторлар VK World-тың көптеген бағдарламаларында жұмыс жасап отыр активтері бар сондықтан да барынша қанша активтеріңіз бар соның барлығын жинақтап VEC-ке болмаса райдоға айналдырып осы бинар жобасында жұмыс жасауға старт алуға дайын болыңыздар енді келесі файл бұл бізде тарифтердің аталуы сонан кейін күнделікті депозиттердің сыйақысы депозиттердің жұмыс мерзімі болды негізі маған жұмыс мерзімі өте ұнап отыр күнделікті осы біздің өмірімізде ұсынып жатқан депозиттер енді банк деп атайық иә солардың депозиттері қандай мөлшерлемемен жұмыс жасайды өздеріңіз білесіздер оны маған айтудың да қажеті жоқ мына жерде инвестиция пакеттерінің сомасы ары қарай кеттік енді бинар жобасында қатысу үшін не істеу керек иә неден бастаймыз жұмысты әрине ең бірінші бұл енді жобаға қалай айтса болады қатысатын адамдар да бар
қатыспаймын дейтін де адамдар болуы мүмкін. Бірақ та мен сіздерге қатысуға кеңес беремін. Себебі бұл жерде Искандер Шамилевичтің вебинарынан тыңдап қатты әсер алған сәтім ол, егер де сізде осы екі құрылым, екі тармақта депозиттік депозит ашқан инвесторларыңыз болса, ол инвесторлар бүгін келіп жатыр ма, ертең келіп жатыр ма, бір айдан кейін қосыла ма, үш айдан кейін қосыла ма, иә? Ол жерде ешқандай шектеу жоқ, бұл біріншіден. Екіншіден, ол инвестор сіздің 100-ші деңгейге түсе ма, 1000-ші деңгейге түсе ма, 10000-ші деңгейге түсе ма, ешқандай не жоқ, барлық деңгейден сіз бинарлық табысты көріп отырасыз. Бұл енді мен білмеймін, өте керемет ұсыныс. Сондықтан да осы ұсынысты қанша жан-жағыңызда адам бар, қанша серіктесіңіз бар, міндетті түрде түсіндіріп, айтып, жеткізіп отырыңыздар. Бірінші, спонсорыңыздан, сізді шақырған адамнан шақыру ссылкасын аласыз, реферальная ссылка дейміз, соны аласыз, тіркелесіз. Одан кейін таңдаған тарифыңыз бойынша, міне, есіңізде, иә? Қай тариф таңдадыңыз, стандарт таңдадыңыз ба, мүмкін премиум таңдаған шығарсыз, 5000 доллардан старт жасайтын шығарсыз. Мүмкін одан көп жинақтаған ақшаңыз бар шығар люкстадан. Осы тарифтерді таңдап, одан кейін осы тариф бойынша өзіңіздің депозитіңізді ашасыз. Инвестициялар бізде век немесе райдомен салынады. Сондықтан да қазірден бастап монетаны да, токенді да жинақтай беріңіздер. Енді барлықтарыңыз білесіздер, бізде Coin Galaxy ішкі биржамыз жұмыс жасап тұр. Қазір ол жерде көп өзгерістер болады, өте жақсы өзгерістер болады. Мен бүгін өзім оқыдым, маған ұнады. Ол енді басқа бөлек әңгіме, естіп жатарсыздар биржадан, иә? Сондықтан да біз қанша бағдарламада қатысып жатырмыз, сол бағдарламалардан шыққан табыстың барлығын, ол жерде векпен болмаса райдомен төленеді, иә? Сол табыстың барлығы кез келген кабинеттен шыққан кезде ол ауысады, конвертация жасалынады, биржаға шыққан кезде ол век болып шығады да, доллармен өзіңіз ауыстырып аласыз, иә? Сондықтан да пайда доллармен төленеді деп тұр, бірақ сіз кабинетте доллармен көресіз, бірақ ол ауыстырылып биржаға шыққанда векке болмаса райдоға ауыстырылып отырады. Одан кейін бұл не үшін жасалынып отыр? Себебі бағана айтып кеттім басында, біздің VKWorld-тың өзінің жол картасы бойынша қазір біз екінші этапта жұмыс жасап келе жатырмыз. Ол жерде 3,5 миллион монета тарқатылады дедік эмиссия нарыққа. Сол 3,5 миллион монетаның санауына реттеуіне ыңғайлы болу үшін осы векпен болмаса райдомен саналып отырады. Өздеріңіз білесіздер, бізде бухгалтерия, дебет, кредит бәрі саналған, ешқандай артық ауыс монета жоқ, барлығы саналып тұр, иә? Сондықтан да қазір 3,5 миллион монетаны тарқатылып жатқан кезде соны алып қалуға тырысыңыздар. Енді егер де сіз белсенді серіктес болсаңыз, одан кейін сіздің командаңызға адамдар қосылып жатса, мүмкін сіздің шақырған серіктесіңіз өте белсенді болып, оның артынан көп адам келіп, инвесторлар келіп жатса, онда сізге пакетіңізді көтеру қажет болар. Ол қазір болашақтағы файлдың несінде көресіздер, иә, жазылған. Егер де сіз пакетіңізді көтергіңіз келсе, онда сіз апгрейд бойынша инвестицияны кем дегенде 30
пайыз мөлшерінде көтеруіңіз мүмкін. Егер де сан бойынша айтсақ, мысалы сізде 100 долларлық пакет болса, онда 30 доллар қосып пакетіңізді көтересіз. Болмаса, одан аз 10-20 доллар қосып көтерем деп ойламаңыз, кем дегенде 30 доллар мөлшерінде көтерілуі мүмкін пакетіңіз. Болмаса 1000 доллар пакетіңіз болса, онда оған 300 доллар қосылады. Бұны түсінікті деп айттым, деп ойлаймын. Апгрейд, қайтадан инвестициялау, қайтадан пакетіңізді көтеру, не үшін ол қажет, қазір айта кетемін. Енді сіздің инвестицияңызға, пакетіңізге күнделікті табыс түсіп тұрады. Одан кейін сіздің серіктестеріңізден қосымша тағы да табыс түсіп тұрады реферальная программа бойынша. Я сол кезде келесі деңгейге жеткен кезде, я келесі пакеттің мөлшеріне жеткен кезде, сонда пакетіңіз автоматты түрде келесі тарифке көшеді, жоғары тарифке. Мына соңғы сөйлемде солай жазылып тұр. Сәйкес инвестиция сомасына жеткенде сіздің пакетіңіз жоғарғы тарифке автоматты түрде өтеді, болмаса көшеді. Келесі. Бұл жерде мына нәрсеге назар аударыңыздар. Қайтадан эмиссияны реттеу мақсатында компания бірінші айда аптасына бізге серіктестерге тек қана 1 миллион доллар көлемінде осы мөлшерге сәйкес бізге пакеттер ашуға мүмкіншілік береді. Қазір бұл мөлшерде пакет ашамын деген серіктестер негізі өшіретте тұр. Кошелектарында вектор толып тұр, райдолар толып тұр. Барша мүмкіншіліктерін жасап қойған. Сондықтан да бізге компания өткенде вебинарда Искандер Шамилевич айтып кетті. Бірінші айда осы міне айдың соңында бинар жобасы басталады. Сол кезде аптасына біз тек бүкіл қауымдастық тек 1 миллион доллар көлемінде ғана пакет аша аламыз. Бірақ та осыны айтқанмен ешқандай асығудың қажеті жоқ. Спонсорыңыздан өзіңіздің шақыру ссылкаңызды алыңыз, тіркеліңіз. Мен ойлаймын, бұл жерде ешқандай ажиотаж болмайды деп. Бірақ та енді оны уақыт көрсете жатар. Мүмкін бірінші апта кезегіміз жетпесе, екінші апта аша жатармыз. Енді тағы бір айта кететін нәрсе. Біз былтырғы уақытта қосылған серіктестер бұрынғы бинар жобасында қатысқан болатынбыз. Сол бинар жобасында көп серіктестер жақсы дәреже, жақсы статусқа жетті. Бірінші статус ол жады деп аталатын, я жады қалай, нефрит аудармасы, я жады нефрит дәрежесі, бұл бірінші дәреже болған, соған жеткен болатын. Одан кейінгі келесі дәрежені ашып жатқан серіктестерде болған, сапфир болған, аметист болған, я сондай дәрежеге жеткен серіктестер болса, ол кісілердің өз дәрежесін осы жобада сақтап, қайтадан сол дәрежемен жұмыс жасауға мүмкіншілігі бар. Мысалы, ол кісі депозит ашты, басынан бастап партнер болып жұмыс жасамайды, сол бұрынғы жеткен статусына сәйкес өзінің бонустарын алып отырады. Ол үшін не қажет? Бұрынғы бинарда қандай мөлшерде пакеті болды, мысалы, ол кісіде 1000 долларлық пакет болды ма, 2000, 3000 долларлық, әйтеуір өзінің статусына сәйкес пакеті болды, сол пакетті ашу керек. Одан кейін жобаға тіркелген кезде міндетті түрде сол бұрынғы логині мен бұрынғы электрондық поштасы көрсетілуі қажет. Мына соңғы сөйлемнен оқып отырған шығарсыздар, иә? Алдыңғы логин мен поштаның көрсетілуі дәреже орналасқан кабинеттегідей тура солай тіркеген кезде соны көрсету керек. Одан кейін өзінің дәрежесіне сәйкес
депозиттен кем емес инвестиция қажет, жасау қажет. Сол кезде ол кісінің несі статусы сақталады. Міне, бұл да бір керемет ұсыныс деп ойлаймын. Себебі статус ашқан, қандай да бір дәрежеге жеткен серіктестер өзінің жұмысын ары қарай жалғастыра береді. Ал енді маркетингтің өзіне келдік. Бұл бинарлық бонус. Бинарлық бонусты білесіздер. Екі құрылым болады. Сіз серіктестеріңізді, сіз шақырған инвесторларды екі жаққа тіркей бересіз. Кезек-кезек, оң жаққа және сол жаққа. Бинарлық бонус бізде кіші тармақтың күнделікті көлемінен 10% төленеді. Мысалы айтсақ, сіздің екі партнерыңыз, екі серіктесіңіз, екі жағыңызға тұрды жеке шақырған, иә? Ол кісілер $500 пакет аштық деп санайық, иә? Екі адам $500 оң жақ сол жағыңызға тұрса, онда сізге бір күннің ішінде бинарлық бонус төленеді. Ол Москва уақыты бойынша түнгі 12-де саналады, біздің уақыт бойынша түнгі 3. Сонда кіші тармақтың көлемінен 10% дегеніміз сізге $50 бинарлық бонус төленеді. Егер де ол кісілердің тура сіз сияқты тағы да сіздің жасағаныңызды қайталап спонсордың жолымен жүріп ол кісілерден 2-2-ден серіктес шақырса, онда астыңызға, командаңызға тағы да 4 адам қосылады, 4 инвестор, олар да $500 салды дейік, сонда сізде ол күнгі, келесі күнгі табысыңыз екі жақтан $1000 болады. Бинарлық бонус түнгі 12-де саналады, сізге кіші тармақтан 10% $100 төленеді. Сонда қараңыздар, сізге егер де командаңыз күнделікті өсіп отырса, онда күнделікті бинарлық бонус алып отырған мүмкіншілік болады. Бұл енді белсенді серіктестер үшін кімнің командасы бар, кімнің инвесторлары күнделікті пакет ашып жатады, сол кісілерге күнделікті бинарлық бонус алуға мүмкіншілігі бар. Бұл үшін не қажет? Сізде өзіңізде жұмыс жасап жатқан депозит болу керек. Бинарлық бонус, жаңа мен айтқандай, кем дегенде екі жеке шақырылған серіктес болу керек. Біреуін оң жаққа, біреуін сол жаққа қоясыз. Ол кісілердің депозиттері $500 басталу керек. Енді бұл жаңартылған бинардың тағы да қандай ерекшелігі бар? Бұл жерде сізде міндетті түрде лицензия болу керек. Егер де лицензия бұл неге бинарға қандай қатысы бар десеңіз, онда біздің лицензиялар нені көрсетеді? Лицензиялар біздің әр кабинеттен, әр ашылған пакеттен қандай мөлшерде табыс табатынымызды көрсетіп тұрады. Мысалы, бірінші лицензияның құны $50. Сосын айта кетейін, бұл жерде 4 лицензия, 4 лицензияның әр қайсының табатын табысы, сізге әкелетін табысы әр түрлі. Бірінші лицензияның құны $50. Бұл жерде міне X3 деп көрсетілген. X3 дегеніміз не? Бұл сіз ашылған депозитіңіздің құнынан, мысалы, сіз $500 депозит аштыңыз ба? Онда бұл жерден сіз осы салған депозитіңізді 3-ке көбейткендегідей табыс көре аласыз. $500-ды 3-ке көбейтсек, $1500 табыс таба аласыз, табыс шығара аласыз, осы кабинеттен табыс көре аласыз. Енді әрине ол заңдылық, табыс тауып жатсаңыз, лицензияларыңызды көтеруге жоғары
алуға әрекет жасаңыздар, себебі команда өседі, алып отырған табыстарыңыз да көбейеді. Бұл жерде енді басында өте жақсы табыс шығады, міндетті түрде оны енді өздеріңіз байқап жатасыздар. Екінші лицензияның құны 300 доллар. 300 долларлық лицензиясы бар кабинеттен сіз 3,5-ға көбейтілген, 3,5-ға еселенген табыс таба аласыздар. Үшінші лицензияның құны бұл 1000 доллар. Бұл жерде сіз 4-ке көбейтілген, 4-ке еселенген табыс табасыздар. Ал 4-ші лицензиядан бұл жерде енді топ лидерлердің алатын лицензиясы, сіздерге де топ лидер болуға болуды тілеймін. Бұл жерде 30 мың долларлық құны лицензияның есептеу құны 4,5 еседен аспайды. Лицензия сатып алған күннен бастап 200 күн ішінде жарамды болады, жұмыс жасайды. Сондықтан да лицензиялардың қай күнге шейін жұмыс жасайтынын қарап отырыңыздар, байқап отырыңыздар. Лицензияларыңыз міндетті түрде активный болу керек. Енді соңында бинарлық бонус бұл ветке ауыстырылады, доллармен төленеді, бірақ ветке ауыстырылады. Оны барлықтарыңыз уже үйреніп қалдыңыздар деп ойлаймын. Келесі бонус, бұл жерде енді қараңыздар, жобаның аты бинар, бірақ та бұл жерде бұл бинар ғана емес, гибрид түрінде төленіп отырған маркетинг деп санаймын, себебі бинар бұл бір, екіншісі бұл сызықтық бонус. Бұл сіздің жеке шақырған адамдарыңыз, серіктестеріңіз бір сызыққа тізілет деген сөз, е? Мысалы, сіздің екі емес, төрт шақырған адамыңыз бар, ол барлығы сізге жеке серіктес болып келеді. Сонда қараңыздар, бұл кісілер бинардан бірінің астына бірі тұрады. Сізде төрт адам ғой, бинар болғаннан кейін екі жақ, оң жақ, сол жақ, сізде басқа қоятын жер жоқ, иә, тіркейтін. Бір кісілер ертерек келеді, бір кісілер кейінірек келеді. Сонда үшінші, төртінші адамыңыз, ол сіздің бірінші ол кісілерден бұрын келген адамдардың астына тұрады. Бірақ та сызықтық бонус бойынша сіздің жеке серіктес болып саналады. Бұл жерде осы сызықтық бонусты сыйақысын алу үшін сізде жұмыс жасап тұрған жарамды депозит болу керек. Одан кейін номері екінші, үшінші болмаса төртінші лицензия болу керек. Сондықтан да осы моментті естеріңізге сақтап қалыңыздар. Сызықтық бонусты алу үшін сізде 300 долларлық лицензия болу керек. 300 долларлық лицензия сізге не береді? Ол лицензия номер екі, иә? Ол сізге бірінші деңгейдегі серіктестердің ашқан депозиттерінен 5% бонус береді. Мысалы, ол кісі 500 долларға депозит ашса, сізге 25 доллар түседі. Ал сізде жеке шақырған адамдарыңыз 4-теу десек, онда 4 адамнан 100 доллар табыс көресіздер. Енді үшінші депозит естеріңізде, иә? 1000 долларлық депозит. Бұл жерде сіз бірінші деңгейден 5% бонус аласыздар, және екінші деңгейдегі ол кісілердің шақырған адамдарынан 3% көресіздер. Негізі көбінесе VK World-тың көп реферальный программасында осы бізде 5, 3 және 1 деген нелер бар, сыйақылар бар. Талған басқа жобаларда осылай жұмыс жасайды, тек қана профит-ботта бізде жоғарғы үстемелі сыяқы деп айтсам болады, бірінші деңгейден қазір 7% табыс көріп отырмаз. Төртінші лицензия бізге бірінші деңгейден үшінші деңгейге шейін табыс көрсетеді. Бұл жерде 5%, 3% және 1%. И әрине сызықтық бонус веке ауыстырылады. Ары қарай. Әр жоба басталған кезде, әр жоба бастауын алған кезде, сіздер білесіздер, компания басшылары Искандар Шамилевич вебинарларында айтып отырады. Негізі әр жоба басталған кезде біз ақпаратты сол кісіден аламыз. Осы жолда бізге
бинар басталған кезде компаниядан бізге промоушен беріп отыр. Сондықтан да осы промоушеннан қалмаңыздар. Бұл сыйлық, бұл керемет сыйлық. Мынаны қараңыздар. Егер де депозитті $1000 көлемінде ашсаңыздар, онда сізге бұл депозит жұмыс жасап біткенше 1%-бен төленеді. Біз промоушендарды жақсы көреміз. Қазір ProfitBot программасында осы промоушенмен жұмыс жасап отырмыз. Бірақ та оның уақыты да келіп қалды. Ол 22 наурыздан бері, міне қазір уже нешінші ай, 2 ай толық болды жұмыс жасап келе жатыр. Сондықтан да ол промоушендарды аяқталады. Қай күні болатынын айтады Искандер Шамирович, оны өздеріңіз естейсіздер старт болған кезде. Дүйсенбі күні ма, бейсенбі күні ма, әйтеуір бір күн тағайындалады. Сол күні ашылған депозиттердің барлығы 1%-бен төленеді. Бірақ та ол депозиттер $1000-дың үстінде болу қажет. Депозиттер VIP-пен болмаса Raido-мен ашылуға мүмкіншілік бар. Ал төлемді біз өте жақсы көретін Raido токенінде аламыз. Негізі бар ғой, мен бұны $1000-лық пакеттерді, депозиттерді премиум пакет деп атар едім. Себебі білесіздер, ProfitBot-та премиум пакеттер болды. Ол жерде де төлем бізде Raido-мен болды. Raido-ны кейін жұмыс жасап тұрған басқа жобаларға біз жұмсадық. Сосын естеріңізге сала кетейін. Күзде бізде тұрғын үй бағдарламасы ашылады. Ол жерде Raido токені жұмыс жасайды. Сондықтан да Raido токенін бағалаңыздар, жинақтаңыздар, көбейтіңіздер. Онда 90 жобасындағы стейкингке салыңыздар, көбейтіп тұрыңыздар. Енді қараңыздар, егер де майдан бастап бізге Raido токені төленіп тұрса, онда оның бәрін сол 10-90 жобасындағы стейкингке жинақтауға болады. Бұл промоушен. Тұрақты промоушен деп жазылған, бірақ қанша уақыт болатын әлі белгісіз. Оны басшылықтан естіп жатамыз. Келесі. Енді бұл ең үлкен, ең әдемі файл маған өзіме ұнады. Мен бірнеше күн қарадым, зерттедім, сіздер де қарап жатарсыздар деп ойлармын. Бұл бинар жобасында жеткен жетістіктерге арналған ранглер мен сыйлықтар. Қандай да бір керемет жетістікке жетсеңіздер, әрине VK World Limited қауымдастығы бізді үнемі бағалап жатады. Үнемі сыйлықтарын ұсынып жатады. Бұл жерде енді тамаша емес, таңғаларлық сыйлықтар бар, бұның барлығы мүмкін. Себебі ВК-ның жұмысы тарихы жаңадан басталып жатыр. Себебі 3 жыл деген бұл түк емес, басқа криптовалюталарға қарағанда. Біз әлі өте жаспыз. Сондықтан да бұл жерде барлығы мүмкін. Қарап шығыңыздар, қандай сыйақылар бар, қандай сыйлықтар бар. Бұл жерде саяхат та бар. Бұл жерде премиялар да бар. Ақша түрінде. Қараңыздар. Ең бірінші сыйлықтар бұл... Егер тек сізді атап өтетін болса, қандай да бір төс белгімен, мына жерден монеталар қосылады. Сіздер барлықтарыңыз көрдіңіздер, кім барған жоқ, кім қатысқан жоқ. ВК-ның кездесуінде Москва қаласында 20 апрель күні барлық қатысқан біздің серіктестер сыйлыққа ВК монетасын алды. Сондықтан да аметист статусынан бастап күміс век монетасы сыйлыққа беріледі, төс белгі беріледі. Мына жерде тапаз статусынан бастап век алтын монетасы беріледі. Одан кейін сапфир статусынан бастап саяхат беріледі. Изумруд статусында ақшалай сыйлық $20,000 көлемінде.
Рубин статусын қараңыздар. Бұл жерден керемет, қалай айтсам болады, таңғаларлық, халыққа тарқалмаған, тіпті танымайтын модельдегі автомобильдер қойылған, Мерседестер, өте әдемі, өте қымбат. Мені қараңыздар, мына жерде қараңыздар, мені таңғалдырылған мына статустағы құны 500 мың доллар тұратын вилла. Бұл жерде, егер де өте белсенді жұмыс жасасаңыздар, бинардың артықшылықтарын көрсетсеңіздер, мен ойлаймын, бұл жерде барлығы мүмкін, барлық сыйлыққа қол жеткізуге мүмкін. Ол үшін не жасау керек? Өзіңізде қандай пакеттер болу керек? Неден қандай мөлшермен, неден кем емес, қандай суммадан, я, соның бәрін көріп отырсыздар. Бонус қанша аласыздар, бинарлық депозитіңіз қандай мөлшерде болу керек, я? Одан кейін кіші тармақта қандай оборот болу керек, осының барлық көрсетілген. Мен қазір сіздерге бұның бәрін оқып жатпаймын, өздеріңіз оқып, санап, мен ойлаймын, қуана жатарсыздар, себебі зор мүмкіндік жұмыс жасауға. Негізі бинар табысты өте мол әкелетін жоба. Егер сіздер кейін қосылып жатсаңыздар, бізге ВК-ға, я, тек профит бот жобасымен бастасаңыздар жұмысты, бинардың артықшылықтарын сіздер бағалай жатады деген ойдамын. Енді келесі, келесі бұл бинар жобасының басталу датасы 26 май. Бұйыртса, міне бір аптадан кейін бастауын алады. Сондықтан да дайын болыңыздар, активтеріңізді қайта қарап шығыңыздар, тарифтерді қарап шығыңыздар, пакеттеріңізді жинақтаңыздар, содан кейін жұмыс жасауға дайын болыңыздар. Ал енді қазір қандай да бір сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Мен ойлаймын, енді сұрақтарыңыз болып жатса қойыңыздар сұрақтарыңыз. Жоқ болса, мен сіздермен қоштасамын. Барлығын түсінікті етіп айттым деп ойлаймын, бірақ та әр жобаға кіретін кезде, әр жобаны бастайтын кезде спонсорларыңызбен талқылағаныңыз дұрыс, одан кейін калькулятормен алып санағандарыңыз дұрыс, қандай активтеріңіз бар, қай жерден бастайсыздар, қалай серіктестерді тартасыздар. Соның бәрін санап, содан кейін жұмысты бастаған жөн. Бүгін сұрақтарыңыз жоқ деп ойлаймын, себебі бұл жаңа презентация, жаңа жоба, бұл әлі де талқыланады, әлі де айтылады. Менен кейін тағы да Айгүл ханымнан естіп жатарсыздар. Негізі жаңа жоба басталғаннан кейін немен уақыт талабымен ВК-мен бірге қатар жүруіміз керек. Сондықтан да жоба басталмас бұрын осы бинарды қазақ тілінде ұсынуды жөн көрдім. Қажеттеріңізге, керектеріңізге өздеріңіз жаратып жатарсыздар. Ал енді сұрақтар мен жауап, сұрақтарыңыз жоқ болса, онда мен сіздермен қоштасамын. Сау сәлемет болыңыздар, табысты болыңыздар, ВК-мен бірге болыңыздар. Эмиссиямен тарқатылып жатқан 3,5 миллион монетадан алып қалыңыздар. Барлықтарымыз осы жерде табысты, бай, бақуатты болайық. Сау болып тұрыңыздар.